Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалық студияда Алмат Хамид, сурда отырмада Айгүл Жұмашқызы. Туған күніңмен, Талдықорған, бүгін жер жәннатының бас шаһары тағы бір жасқа қадам басты. Ел экономикасымен бірге еңсе түзеп, көркейіп келе жатқан қала бүгін төл мерекесін атап өтті. Құрметіне дүбірлеп-дүбірлі думан ұйымдастырылды. Маңыздыларын Кәмшат Мұхамеджаннан тыңдайық. Мына бейнекадрлер осыдан 20-30 жыл бұрын түсірілген. Көшеде адам да, көлік те аз. Сол тұстағы Талдықорған, тірлік тұралап қалған кез. Зауыттар жабылып, кәсіпорындар қызметін тоқтатты. Жұмыссыздық белең алған тұста халықта қаладан көшіп жатты. Олар есіктің алдына екі кірпішті қойып, астында көшедегі жаңағы қоқысты қираған ағаштардың бұтақтарын тауып алып кеп, соны жағып, сөйтіп шайған етіп ішкен күндері болды. Екінші микроауданда үйлер бар болатұғын, анау олардың барлықтары есіктері жоқ, кейбір жерлер кірпіштерін сорып алып кеткен, сонда үйлер болады. Қалада жарық деген болған жоқ, бәріміз білтешеммен отырдық. Тоқырау тұралатқан Талдықорған 2001 жылы қайта түледі. Облыс орталығы мәртебесін алған 19 жылдың ішінде аумағы өсіп, іргесі кеңіді. Халықтың саны 1,5 есеге өсті. Қараталды жағалай қоныстанған шаһарда бүгінде 176 мың адам шадыман өмір кешіп жатыр. Жаңадан 6-шы, 7-шы, 8-шы шағын аудан бой көтерді. Әсіресе осы оңтүстік батыс бөлігінің келбеті кісі танымастай өзгерген. Қаланың оңтүстік батыс бөлігінде бой көтерген сәнімен сәулеті келіскен нысандар. Мына менің сол жағымдағы жаңа театр, көктем грант кешені, салтанат сарайы. Дәл осы сарайда бүгін мерекелік думан, қала күніне арналған басты жиын осы сарайда өтті. Бұл бас қосу бұрынғыдан өзгерек. Сәнді киім, сәнді әшекейлерін тағынған талдықорғандықтар бүгін қаланың туған күнін тойлауға жиналып отыр. Бүгінге дейін мейрам көптің ортасында дүбірлі думанда тойланып келген еді. Биылғы індет сәл салтанатты өзгертті. Адам саны шектеулі, таңдаулар ғана мұнда келіп отыр. Салтанатты жиын мерекелік құттықтаудан басталды. Аймақ басшысының құттықтауын облыс әкімінің орынбасары Рустам Әли жеткізді. Биылғы жылы біршама қиындықтар туғызғанымен жалпы Алматы облысы, соның ішінде Талдықорған қаласының өсіп өркендеуіне өздеріңіз куәсіздер. Елбасының тапсырмаларына, мемлекет басшысының алдымызға қойған міндеттеріне сәйкес облыста ауыл шаруашылығында, құрылыс саласында жұмыстар қарқынды жүруде. Жыл сайын дәл осы қала күнінде бір дәстүр бар. Ол еңбегімен елге танылған жер жаннаты Жетісудың абыройын асқақтатып, өңір өркендеуіне үлес қосқан лайықтыларды марапаттау, қаланың құрметті азаматы атағын беру. Талдықорғандықтар үшін ең маңызды мәртебелі марапат ол қаланың құрметті азаматы атағы. Дәл менің қолымда тұрған мына алтындай жарқыраған төсбелгіні тағу кім-кімге де болсын арман екені анық, бірақ бұл барлығына бірдей беріле бермейді. Талдықорғанның дамуына, қаланың қоғамдық өміріне белсене араласқан, еңбек сіңірген таңдаулыларға ғана табысталады. Сан жылғы еңбегін ел біліп сүйсінген таңдаулылар биыл бесеу: Рахымбек Төлендінов, Валерий Сапожников, Хабдулла Ибраимханов, Ольга Богданова, Мәкен Нұрмұхамбетовалар енді қаланың құрметті азаматтары. Соңғысы Талдықорғанда театр ашылғаннан бастап қызмет етіп, төл өнерді өрістетіп келеді. Жарты жыл ғұмырын осы қалаға арнапты. 44-ші жыл жұмыс істеймін. Театр ашылғаннан кейін мен бір жылдан кейін келдім. Енді Құдайға шүкір, осы өнердің арқасында өстік, өндік, балалы шағалы болдық. Немереміз бар, Құдайға шүкір. Рахымбек Төлендіновтің де кеудесінде осы медаль жарқырап жүретін болады. Ол облыс қана емес, еліміздің спорт саласына еңбек сіңірген азамат ретінде көпке танымал. Әйгілі зілтемірші қыздар Зульфия Чиншанло, Майя Манезаларды байрақты бәсекелерге дайындаған. Талдықорған қалалық төрт салалы ауруханасының ультра дыбыстық зерттеу дәрігері Амангелді Гүлмира Амангелдіқызына таныстырды. Медицина қызметкерлері үшін бүгінгі күн тіптен ерекше. Адам жанының арашасы саналған аққалаттылар бүгін қоныс тойын тойлады. Салтанатты жиында 16-сы пәтер кілтін алып, шаттықтары еселенді. Барлығы да індет кезінде алғы шепте талмай, тынбай қызмет еткендер. Талдықорған қаласының көпсалы ауруханасында жұмыс істегеніме 1,5 жыл болды. Жансақтау бөлімінде қызмет атқарамын. Осыға дейін жалдамалы пәтерде тұрғанбыз. Енді бүгін қаланың туған күні қарсаңында қала әкімінің қолынан пәтер
пәтер берілді, соған қатты қуаныштымыз. Бұл біздің отбасымызға үлкен қуаныш. Әдемі шара соңы әдемі әнмен жалғасты. Өнерпаз қыз жігіттер Жетісудың кіндік қаласын әсем әнге қосты. Камжат Мұхамеджан, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Талдықорған. Талдықорғанда 147 отбасы баспаналы болды. Тұрғын үй кілттерін қала күні мерекесіне орай табысталып отыр. Мұндай қуанышқа үй кезегінде тұрған жандар кенелді. Алды 15, аз дегені 10 жыл күткендер. Енді міне жеке үйге қол жеткізді, қуаныштарында шек жоқ. Баспаналы болғандар қуанышында шек жоқ. Бір-бірін құттықтап мәресәре. Қатарында 13 баланы жарық дүниеге келген көксеген Күләй апа да бар. Жасы 77-де Монғолиядан 1992 жылы қоныс аударған. Атамекенге келгеніме 28 жыл. Қол жеткізген өз босағам осы дейді. Қуанышқа бөленіп баспанамды алып қолым жетіп жатыр. Құдай қуанышқа бөлеп жатыр Алла тағала. Қарған барлықтарыңа ризамын. Тойы боп жатыр мына. Қалаға, қала тойы құтты болсын. Салтанатты жиында қос қуанышын тойлаған көп балалы Рабиға әже де бар. 40 жылға жуық ауыл шаруашылығында еңбек еткен. Төрт бөлмелі үйдің кілтін алу бақыты туған күнінде бұйырыпты. Үлкен әулеттің ағажесі немере шөберлермен келіпті. Тегіс риза. Ел азаматтары да сый сияпатын арқалап жаңа баспанасына құттықтай кірді. Тілектерін жеткізіп. Қуаныш құтты болсын, іші бақ береке кетті болсын, немере шөбере, немененің қызығын көріңіз. Сол кезде бәрі қалаша, жаныңызда болсын, апа. Ағаларымыздың артынан, барымыздың артынан. Әмбеде бүгін туған күнім болған, туған күнімді де елеп ескеріп, подаркілерін әкеп жатыр, барлықтарыны аман болсын. Қалқым, елім, жұртым, пәле жаладан қағып әкеле жатқан, әйтеу атын айтқым кемейді, со ауру сұрқаудан аман боп, содан аттап өтіп кетейік, бүтіл қазақ елім аман болсын, жерім аман болсын. Үйлі болып күйі жақсарғандар қатарында зейнеткерлерден бастап, көп балалы, толық емес отбасымен мүгедек жетім балаларда бар. Жүздерінде қуаныш, көңіл көкжиегі кеңіп тұр. Талайдан аңсағандарына бүгін жетті. Қала күні мерекесі себеп деді шаһар басшысы Ғалымжан Әбдірайымов. Талдықорған әкімі індет жайлаған қиын уақытқа қарамай дәстүрді жалғап жаңа үйлерді уақытылы табыстауды облыс әкімі Амандық Баталов тапсырды деді құттықтау сөзінде. Құрметті талдықорғандықтар, құрметті қала тұрғындары, құрметті қонақтар, бүгінгі қала күні құтты болсын дегім келеді. Мына қала күнінің қарсаңында тағы да 71 коттедждің кілтін тапсырғалы отырмыз. Одан басқа Құдай қалап осы жақын арада осы 1 декабрге 16 декабрге біз тағы осы мынау 48 коттедждің кілтін тапсырды. Облыс әкімі Баталов Амандық Абсалтымызға біз сондай тапсырма қойып отыр. Қолданысқа беріліп жатқан коттедж қалашығы 56-да 6000 шаршы метр жерде орналасқан. Барлығы 620 үй бар. Нұрлы жер бағдарламасымен салынып жатыр. Оның 157-сі өткен жылдары қолданысқа берілген. Алдағы уақытта аллея, балалар спорт алаңы, сауда орталығы салынбақ. Барлығы осы қалашық тұрғындары үшін. Ал қазірдің өзінде 1200 орындық мектеп құрылысы басталып кеткен. Коттедж қалашығынан бөлек 7-ші шағын ауданда 60 пәтерлі көп қабатты үйде қолданысқа берілді. Нұрлы жер бағдарламасымен салынған үйді тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшылары алып отыр. Шаһар басшысы да арнайы келіп құттықтап кілттерін табыс етті. Баспаналы болғанның бірі Алия Оразғалиева 7 жыл бойы қаржысын жинақтап 3 бөлмелі пәтерге қол жеткізді. Осы сәтке жетіп жатқаныма өте үлкен қуаныштымын. Аспанымыз ашық, көңіліміз тоқ, осы паналы, баспаналы болып жатырмыз, соған өте қуаныштымыз, балашағамыз қуанып жатыр, мына қасымызда тұрған мектепке балам барады, соған жақсы болатын болды, өте жап жақын. Бұл үйде 1-2-3 бөлмелі пәтерлер бар, 20-дан теңдей бөлінген. Жыл соңына дейін тағы осындай 60 пәтерлі 5 үйдің құрылысы аяқталмақ. Жалпы қазір шаһарда бас аяғы 27 көп қабатты үй құрылысы жүріп жатыр. Алмат Хамит, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Ұлттық тамырдан қол үзу қауіпті. Аталы сөз авторы белгілі қаламгер Жұмабай Шаштайұлы бүгін 70 жасқа толды.
Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, бірнеше кітаптың авторы, қарымды журналист, лениншіл жас, социалистік Қазақстан, жас алаш, қазақ әдебиеті газеттерінде, жалын журналында қызмет жасады. Заман Қазақстан халықаралық газетінің, Қазақ радиосының соңғы жылдарда қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы қызметінде болды. Айтулы тұлғаны бүгін мерейтойымен ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады. Қазақстан руханиятын, қазақ баспасөзін дамытуға қосқан сүбелі үлесі үшін алғыс білдірді. Алдағы уақытта заман ағымынан өз үніңізді қосып, әдебиет әлеміндегі мол табыстарға жетіп, ел жұрттың құрметіне бөліне беруіңізге тілектестік білдіремін. Сізге зор денсаулық, ұзақ ғұмыр мен бақ береке тілеймін, деп жазды мемлекет басшысының құттықтауын Жұмабай Шаштайұлына Алматы облысының әкімі Амандық Баталов жеткізді. Игі тілектерін айтып, жетісулықтар атынан шапан жапты. Агенттік төрағасы Алек Шпекбаев облыс әкімімен бірге Іле ауданына да аялдады. Өтеген Батыр кентінде оңтүстік аймақ бойынша ауданаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасының ресми ашылуына қатысты. Әрі оңтүстік кореялық серіктестіктер атынан өңірдегі қос ауруханаға 2 дана оттегі концентраттық аппаратын табыс етті. Агенттік төрағасы алдымен ауданаралық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасының ғимаратына бас сұқты. Жуырда ғана облыс қоржынынан 347 миллион теңге қаржы бөлініп, қосқабатты нысан күрделі жөндеуден өткен еді. Қазір су жаңа қалыпқа енген. Мамандар отыратын кабинеттер толық компьютермен жабдықталып, қажетті жиһаздар жаңартылған. Ғимарат ішінде 31 кабинет бар. Бәрі әйнеге сікпен ашық форматта орналасқан. Бұл сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрестің ашықтығын айғақтайды. Мұнда тергеу мониторинг кабинеттерінен бөлек ардагерлер кеңсесі де бар. Сондай-ақ Жетісу адалдық алаңына да жеке бөлме берілген. Агенттік төрағасы салада атқарылып жатқан жұмыстарды сұрап білді. Әрі басқарма мамандарына жаңарып жасанған мекемеде барынтамен жұмыс істеулерін тапсырды. Біз бұяққа халыққа жақын болу үшін, халық бізге сен үшін, біз бұяқта open space ашылдық. Кіреді, өзінің балалар ойнайтын өңірі бар, орны бар. Және де адалдық алаңы қызметкерлердің бар. Және де арнайы мониторинг топтарының бөлмелері бар. Бәрі арналған. Өзі блогерлер, өз общественниктер бәрі келіп, өшірге келіп, өздерін талаптарын айтуына болады. Басқарма ғимаратының алдында агенттіктің оңтүстік кореялық серіктестері жомарттық танытты. Аймақтық балалар ауруханасы мен орталық ауруханаға 2 дана оттегі концентраттық аппаратын табыс етті. Большое спасибо, то, что вот сегодня вот такую приятную миссию организовали. Большая часть она уже до этого пришла, но вы еще раз дополнительно это все сделали. Мы признательны вам. Сапар соңында Алик Жатқанбайұлы Өтеген Батыр кентіндегі сервистік әкімдіктің жұмысымен де танысты. Мұнда архитектура, әлеуметтік бағдарламалар, сондай-ақ жер қатынастар бөлімі сияқты 9 бірдей мекеме мамандары халыққа бір терезе қағидаты бойынша қызмет көрсетеді. Ашылған айдан астам уақыттан бері 1810 азамат келіп, тиісті сауалдарына жауап алып қайтқан. Орайы келгенде аймақ басшысы Амандық Баталов өңірде атқарылып жатқан өзге де ауқымды жұмыстарды агенттік төрағасына таныстырды. Мы купили как в Америке вот эти супер современные, красивые, желтые, чтобы отличались, аварийность не было. Ішінде видеокамерамен, іші жылы автобустарды. Где-то около миллиарда теңге мы выделили. 900 сколько-то я выделил с местного бюджета, вот депутаттармен ақылдасып. И мы все школы одним разом закрыли. И в этом году мы все школы туалеты надворные. У меня 8. Да, у нас вот. 8 школ. Все туалеты мы брали внутрь школы, все переделали. Тоже около миллиарда тенге на эту школу. У меня 8 школ. Дала-дала, туалеты. Шнеками сюда. Курманжан Касымжанлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Жетісудың жемісі етпен сүт, балықпен бал және дәнді дақылы. Бүгін Алматыдағы жәрмеңкеге облысымыздың ауыл шаруашылық тауар өндірушілері 400-ден астам тонна өнім апарды. Пандемияны ескеріп, санитарлық талапты сақтады. Айта кету керек, тап осынша мөлшердегі азық-түлікпен өңіріміз келесі аптада Түркістан мен Жамбыл облыстарына жәрмеңке өткізеді.
Биылғы жәрменке мегаполистің екі жерінде өтті. Халық көп жүретін Астана алаңы мен Алатау концерт залының аумағында. Алматылықтар мен қала қонақтарына жалпы көлемі 400 тоннадан асатын 50 түрлі азық түлік ұсынылды. Ет өнімдері, балық, бал, табиғи көкөніс пен жеміс-жидектер мұнда нарықтағы бағасынан 10-15% арзанға сатылды. Биылғы өнімдерді алып келіп отырмыз. Өте сапалы және бағасы өздеріңіз көріп отқандай нарыққа қарағанда 10-15% төмен. Сондықтан бүгін біз ойлаймыз, осы ұзақ пандемиядан кейін осы бірінші жәрменке өте қызықты болып отыр. Үлкен алматылықтар біздің өнімімізді өте жақсы біледі, жақсы таниды және де арғашанда күтеді. Ауыл шаруашылығы жәрменкесінің басты мақсаты қалалықтарды қолжетімді бағада сапалы өніммен қамтамасыз ету, әрі баға тұрақтылығын сақтау. Мәселен, сиыр етін мұнан келісін 1700 теңгеден сатып алуға болады. Картоп бағасы 70 теңгеден басталады, ал қиярдың бір келісі 200 теңгеден сатылып жатыр. Өндірушілер өнімнің 90% екі күнде сатылып кетеді деген сенімде. Я представляю продукцию Лепсинск мед. Мен Лепсі өнімдерінің өкілімін. Мыналар экологиялық таза бал. Құрамында таудың дәрілік және түрлі шөптері бар. Балдың дамын татып көруге мынадай 23 грамдық ыдыстарға салынды. Бағасы 300 теңге. Екі келісі 2300 теңге болады. Алматы облысы ішкі сұранысты өзіндегі негізгі тамақ өнімдерімен толық жабады. Айтар болсақ, 10 түр бойынша, оның ішінде ет және сүт өнімдерімен 100%, тағы 5 түрлі азықпен 90% қамтамасыз етеді. Инвестициялық жобалар бойынша да көптеген жұмыстар жүргізілуде. Индустриалды аймақтар кеңейіп жатыр. Облыс әкімінің орынбасары Серік Тұрдалиевтің айтуынша, ауыл шаруашылық өнімдеріне сұраныс әрқашан да болады. Сондықтан өндірушілер мұндай шараларға белсенді қатысуы керек. Жазира Исаева, Ерболат Антелов, Жетісу телеарнасы. Ескелді өңірінің жасөспірімдері ағылшын тілін тегін үйреніп жүр. Бақтыбай ауылы Сәкен Сейфуллин атындағы орта мектеп оқушылары аптасына 3 рет шет тілін меңгереді. Игі бастама Жас Проджект жобасы аясында қолдау тапқан. Яғни Ильяс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің екінші курс докторанты Айым Тынысханова елдегі мекендегі әлеуметтік жағдайы төмен көпбалалы жанұядан шыққан балаларға 3 ай бойы ағылшын тілінің бастапқы деңгейін үйретеді. English Time жобасының лидері жастар корпусын дамыту жобасы аясында 1 миллион теңге грант ұтып алған. Ол жоба аясында мектеп оқушыларының тілдік қабілеттерін жетілдіруге атсалысуда. Жас мұғалім жастардың ағылшын тілін меңгеруге бар күшімді салам дейді. Негізгі мақсатымыз 40 баланы оқыту, ал енді қазір біз 20 баланы қамтып отырмыз, 20 баланы тағы да жинастырып жатырмыз, себебі тек қана оқушылар емес, біз осы ауылдың бітіріп кеткен, сонымен қатар үйде отырған, аналар болсын, көп балалы, сол кісілерді де қамтымақшымыз. Бұл жоба тегін, яғни барлық техникалық құралдар, ноутбук, принтер, проектор, музыкалық орталық, кітаптар, тақта деген нәрсенің бәрі, оның бәрі осы жас проджект бөлген қаражатқа алынған. Барлығы тегін, оқушыларға ештеңке керек емес, тек қана ниет, мақсат және оқимын деген талап болса болды. Әскери қызметке дайын қазақстандық сарбаздар арасында жыл сайынғы жалпы республикалық қорытынды тексеру жүргізіліп жатыр. Олар ату дағдыларын жарғы мен заңдарды білуі және тағы да басқа физикалық дайындық түрлерінен тексерістен өтеді. Талдықорған гарнизондағы байланысшылардың дайындық деңгейі қандай? Тілші бейне материалынан көріңіздер. Қорытынды тексеру бұл әскери қызметшілердің күшін, ал техниканың жауынгерлік ұрысқа әзірлігін сынау. Оны өткізу барысында әскери техника мен сарбаздардың құралдарды қолдану дағдылары тексеріледі. Мұнда отан қорғаушылардан нормативтерді орындаудағы жылдамдықпен қатар сапаның жоғарғы деңгейде болуы талап етіледі. Біздің әскери бөлім 1480 әскери бөлімі қорытынды сайысына дайындығы өте жақсы. Жеке құрам әр тапсырманы орындауға әр уақытта әр кезде дайын. Бүгінгі таңда әскери техникаларды арнайы дайындық тапсырудамыз. Жеке құрам нормативтерді 90% көлемі өте жақсы бағамен, және де 10% 4 деген бағамен, жақсы деген бағамен қорытындыланды. Әскерилер жауынгерлік дайындықтан бөлек заңдар мен ережелерді де білуге міндетті. Олар осы тұрғыда да тест тапсырып сыннан өтеді. Нағыз сарбаз білімді болуы керек дейді әскери қызметшілер. Мұнда дене шынықтыру дайындығы күнде өткізіліп тұрады. Әрбір сарбаз жалпы республикалық қорытынды тексеру нәтижесі бойынша өз әскери бөлімінің жоғары көрсеткіш көрсету үшін барын салады. Бүгінгі қорытынды тексеру кезінде
біздер дене шынықтыру сабағынан өте жоғары баға алғанымызды нақты баяндайым. Біздің часть өте жоғары дайындықта, және біздің әскери бөлім жоғарғы орында болатын сенімдімін. Республикалық қорытынды тексеруге Талдықорғандағы десанттық шабылдау бригадасы, байланыс полкі, авиабаза және басқа да әскери қызметшілер қатысады. Әрбір сарбас өзінің дайындығына жеке бағалып, сый-сияпатқа ие болады. Бірақ бұл тұрғыда отанды қорғаудан асқан марапат жоқ дейді әскерилер. Медет Жұмабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Бүгін түс ауа Талдықорғандағы шығыс ықшам ауданында төтенше оқиға болды. Көктерек дүкені жанындағы қоршаулы 100 шаршы метрлік аумақ өртке оранды. Құрғақ шөппен қолданыстан шыққан көлік дөңгелектері жаныпты. Оқиға орнына төтеншеліктер хабарлама түскен сәттен 7 минутта жеткен. Дереу келген мамандар қызыл жалынды іргедегі тіпті 3 метр қашықтықта жанармай бекетіне жеткізбей ауыздықтап үлгерді. Зардап шеккендер жоқ, жалынды сөндіруге төтенше жағдай қызметінің 3 автокөлігі мен 10 маманы жұмылдырылған. 14:58 минут шамасында Талдықорған қаласы Восточный ықшам ауданы 16 үй маңында құрғақ шөбін жану туралы ақпарат түсті. Жанудың оқшаланған уақыты 15 минут, 15 сағат 33 минутта толықтай жойылды. Қазір жастардың көбі атқа міну мәдениетінен хабарсыз, сәйкесінше ат әбзелдерін білмейді. Осы олқылықты оңалту мақсатында Талдықорған жанындағы Ерасыл Етін ауылында ұлттық өнерді ұлықтауға арналған шара өтті. Атбегілер арнайы келіп, жылқы малының қасиетін жас буынға түсіндірді. Бұл шара елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласы аясында өтіп отыр. Игі істің жүзеге асуына қалалық ішкі саясат бөлімі мұрындық болған. Олар ежелден ат баптап, құлағында ойнаған қазақтар жаһандық мәдениетті дамытуға үлес қосқанын айтады. Тіпті мұны ежелгі сақ ғұн дәуірінен келе жатқандығын зерттеген батыс тарихшылар да мойындады. Тот паспас ұлттық құндылығымызды әр қазақтың баласы білуі тиіс дейді ұйымдастырушылар. Көп жастарымыз атқа міну мәдениетін мұтып бара жатыр десек те болады. Оны көбінесе жаңағы интернет желілерінен көріп отырады. Бірақ оның барлығы теориялық тұрғыда оны көріп отыр. Практика жүзінде ешкім оны біліп, естіп жатқан жоқ. Сол мақсатта біз осы жастарымызды шақырып, келіп осындай бір іс-шарамызға қатысса екен деген ойда өткізіп отырмыз. Шара барысында жас атбегі Әсет Дүйсенбек ат әбзелдерін атап көрсетті. Әр қайсының маңыздылығына тоқталып, кеңінен түсіндірді. Ердің түрі болады, неше түрі. Қазақ ер, қырғыз ер, орыс ер, қаптама ер деген. Бұл енді қырғыз ер, айыр тұрған. Астында тоқымдарымен тұр, алдында осы жасап тұрған бұл өмірлік. Мынау тартпа, кәжеке-жек көрсетеміз. Мынау үзеңгі. Әсет Дүйсенбек 6 жасында алғаш атқа мінген. Жылқы баптап, бәйге шапты. Қазір Жетісу өңіріндегі жас әрі білікті атбегілерінің біріне айналды. Әсет осындай шаралар арқылы жастарға ер тұрманды насихаттап, атқа міну мәдениетін қалыптастырсам дейді. Ат мәдениеті бұл тереңінен қозғалатын, түсіндірілетін ұлттың құндылығы. Өзіміздің ата-бабаларымыз осы ат жалын балаға ертерек тартып мінгізген, атпен бірге өскен бала ер жетіп рухты және өзінің қазақ екенін нақты сыпайы ер жігіт болып өскен ғой. Қазірде сол сияқты жастар өр рухты намысшыл жылқы мінезі болып өссін деген ойдамын. Бұдан соң қалалық жастардың бірқатары алғаш рет атқа мініп, серуендеп алған сезімдерімен бөлісті. Жалпы ұйымдастырушылар ұлтымыздың рухани жаңғыруына себеп болатын осындай шаралар мұнымен тоқтап қалмайтындығын айтады. Жыл аяғына дейін бірқатарын өткізу жоспарланып қойыпты. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге айтар ақпарат осы. Келер күні қауышқанша